Сәлемсіз, Назым Кейк каналындасыз. Бүгін сіздермен испанский чизкейк Сан-Себастьянды жасап көретін боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыз. Чизкейкімізді жасау үшін бізге осы жаттар қажет болады. Менде крахмал, ол кукурузный крахмал. Алдымен творожный сырменен қантты бірге араластырып аламыз. Енді екеуін миксердің ең төменгі жылдамдығында айналдырамын. Қант пен творожный сыр бір-біріне араласып кеткен соң, төрт жұмыртқаны венчикпен араластырып, біртіндеп осылай құйып отырып, миксермен айналдыра отырамын. Жұмыртқаның барлығын қосып айналдырып болып, сливке құямыз. Барлығын толықтай араластырамыз. Енді осының үстіне крахмал қосам, крахмалды екі бөліп қостым, бірінші бөлігін айналдырып, сосын екінші бөлігін қосып, тағы да айналдырдым. Қыздар, енді біздің тестамыздың консистенциясы осылай шықты, енді осына біз кальцоға құятын боламыз. Мен кальцоның диаметрі менде 18 сантиметр, шет-шетін барлығын фольгамен орап шықтым, үстіне паклан пергаментін қойып, осының ішіне тестаны құятын болам. Осы сәтте мен печканы 220 градусты қыздырып қойдым, сонда 40-45 минут шамасында пісіріп аламыз. Қыздар, менде чизкейк пісіп шықты, беті осылай күйіп шығады. Чизкейкті толықтай суытып барып, сыртындағы кальцосын шешетін боламыз. Чизкейкіміз суыған соң, сыртындағы кальцо да, пергамент те тез ажырайды, астындағы фольга да осылай тез ажырап шыға келеді. Чизкейкті толықтай суытып барып, осылай кесетін боламыз. Менде чизкейкім осылай шықты, іші. Егер де сіздерге видео рецепт ұнаса, жасап көріңіз, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.